Армыстар, ардақты ғайын тікелей эфирде ел алдында бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы отандық медицинадағы қазіргі хирургия деп аталады. Хабарға көппейінді қалалық аурухана директорының орынбасары Диас Жайлаубайұлы және көппейінді қалалық аурухананың қабылдау бөлімінің меңгерушісі дәрігер-хирург Қасым Мақсотұлы Бисенғалиев қатысып отыр. Тақырыпқа сұрақтарыңыз болса 28-58-69 телефонына, не болмаса 8-700-028-58 WhatsApp жүйесіне сұрақтарыңызды жіберулеріңізге болады. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді жалпы жұртшылық хирургия бұл медицинаның бір саласы, және медицинаның барлық саласында қазір хирургия бар екенін біледі. Енді күн сайын жалпы отандық медицинаның ішіндегі хирургияның дамып жатқанын білеміз. Еліміздің осы медицина саласының басшылары біздің қазіргі хирургтарымыз дамыған мемлекеттердің білікті хирургтарынан кем емес, олардың күнделік жасап отырған оталары, заманауи құрал-жабдықтар бар деп айтып жатады. Біз енді өзіміз қызмет барысында осы жергілікті жердегі медицина саласына келіп жатырған қымбат, жалпы халықаралық дәрежеде танымал болатын заманауи құрал-жабдықтардың қымбат мөлшердегі қаржыға алынып жатырғанын білеміз. Және бірнеше күрделі оталардың жасалып жататын, күніне бірнеше отаның жасалатынын білеміз. Десек те, отандық медицинаның қазіргі хирургиядағы қазіргі хал-ахуалы қалай, қалай дамып жатыр деген сауалдарға бүгін жауап іздеп көрсек дейміз. Қош келдіңіздер. Енді жаңа айтып отырғандай, хирургия медицина саласының алғашқы және негізгі саласы десек, қазіргі хирургияның дамуы қалай, біздің хирургтарымыз осы халықаралық деңгейде жұмыс істеуге жаңағы тең дәрежеде тұра ала ма? Біздің хирургтарымыздың жұмыс істеуіне мүмкіндіктер бар ма осы бағытта әңгімелей отырсақ? Иә, қазіргі таңда жалпы хирургия саласы бұрынғы заманмен салыстырғанда, бұрынғы кезеңмен, біздің тәуелсіздік алғаннан кейін кезімізбен салыстыратын болсақ, көлемі түсу, науқастардың түсу қарқындығы сол қалпы қалды. Үлкейген жоқ, кішірейген жоқ, бірақ спектрі тарылды. Жалпы хирургия десек, халықтың ойында жалпы хирургия саласындағы мамандар кішкене басқа бейне ретінде көрінеді. Мысалға, травматологтарда хирургтар, урологтарда хирургтар, нейрохирургтар бар, кардиохирургтар бар. Гинекология, оның барлығы хирургия саласында. Офтальмология, бәрінде хирургтар. Осы салалардың көптігінен жалпы хирургия саласы бар. Бөлек жалпы хирургия саласы бар. Сол жалпы хирургия саласын қозғағымыз келгені, жалпы хирургия саласы осы көп деген салалардың ішінде еленбей қалады. Неліктен? Енді қазір жаңа айттым ғой мен, хирургия саласы тарылып кетті. Бізде біріншіден қазіргі жоғарғы оқу орнын бітірген кезде қазіргі заманға сай жалпы тәжірибе дәрігерлер бітіреді. Жалпы тәжірибе дәрігерлер. Бұрын менің кезімде, қазіргі бұрын бізде медицина университетін бітірген кезде емдеу ісі деген факультет болатын. Емдеу ісі факультетін бітірген адамдар хирург оқуды бітірген кезде хирург мамандығы, терапевт мамандығы, гинеколог мамандығын алып шығатын еді. Қазіргі кезде бітірген оқу, жоғары оқу орнын, медициналық оқу орнын бітірген дәрігерлер жалпы дәрігер тәжірибесін алып шығады. 7 жылдан кейін. Қосымша жалпы хирург болу үшін тағы да 3 жыл қосымша оқу керек. Резидентура дейді. Сол себепті қазір бізде жалпы хирургтардың тапшылығы да аз. Енді 3 жыл оқып жалпы хирург мамандығын алу қазір жалпы хирургия саласы елеусіз қалды дедік қой. Сол себепті барлығы жалпы хирургия емес, одан да тарылған саланы таңдайды. Травматолог болғысы келеді, кардиохирург болғысы келеді, нейрохирург болғысы келеді. Оның ішінде де тарылған мамандықтар бар. Мысалы келетін болсақ, кеуде қуысын зерттейтін хирург пайда болды, таракальный хирург дейді. Қан тамыр хирургі пайда болды. Қан тамырдың өзін жүйелі түрде екіге бөліп тастады. Ангио бар, қан тамырдың артериялармен айналысатын, және флебология деген венамен айналысатын бөлініп кетті. Осы кезде жалпы хирургия мамандығы кішкене еленбей қалды бізде.
Шынтуайтына келгенде, бірақ көптеген адамдар бас ауырып балтыры сыздағаннан кейін дәрігерге жүгінеді, жүгінбегендері ауруларын асқындырып алатыны белгілі жайт. Ауруларының көбісі асқынған жағдайда, қалай айтсақта көбіне хирургтарға барады. Немесе кездейсоқ жағдайлар болады, құлап қалу, апатты жағдайлардың орын алуы, сондай жағдайда жалпы хирургияға баратыны даусыз ғой. Сондықтан қазіргі таңда енді жалпы хирургияны оқыту үшін, жалпы хирургияны кәсіби маман ретінде қалыптастыру үшін не жетіспей жатады? Жетіспегенде, жетіспеушіліктен бастағаннан гөрі мүмкіндіктер де аз емес негізі. Енді кез келген салаға келу үшін де әлбетте бірінші адамның ниеті болу керек, өзінің жасайым деген сол саланы. Енді әлбетте жастар жұмыс жасап жатқан қазір аз емес, мүмкіндіктер көп негізі. Оқиым деген, яғни жақын уақытта жаңағы президенттік іс басқармасы медицина орталығының келіп бізге мамандар жаңағы мастер-класс дейміз ғой, сондай көрсетіп кетті. Мысалы, ол выездной келіп жасайтын. Немесе біздің мамандар шығып оларға, немесе шетелге шығып оқытында негізі мүмкіндіктердің бірнеше түрлері бар. Іздену керек, денсаулық сақтау басқармасына шығу керек, немесе жаңағы қазір YouTube деген әлеуметтік желі бар ғой біздер енді. Содан да қарап, неше түрлі оталардың түрін үйреніп, кітаптар ашып дегендей. Адам енді оқиым десе, жетілем десе, ізденіс болса, жетілуге мүмкіндіктер көп. Бірақ та хирург үшін, жетілу үшін бір ғана кітаптан оқып, телеарнадан көріп, немесе екі күнге барып көріп келу аздық етеді. Хирург жетілу үшін жылдар керек, бірнеше жылдар керек. Ол 10 жыл істеген адам менен 20 жыл жасаған адамның екеуінің қанша көп оқымаған менен де көргені көп болады. Себебі бір ауруды бір 10 жылда көрмей қалуы мүмкін да, 15 жылдан кейін бірақ көруі мүмкін. Сондықтан тәжірибе солай келеді. Сондықтан да хирургияда жетілу үшін біріншіден жылдар керек бізге. Өз жалпы өзіміздің облысымызға келетін болсақ, өзге облыстардан қалып жатырған тақырып жоқ сияқты бізде. Енді республикалық орталықтар әлбетте деңгейі жоғары болады. Облыстық деңгейлермен салыстыратын болсақ, өзге облыстар жасалып жатқан қиын деген оталардың барлығы да бізде де жасалады. Күнделікті жұмыстар жасалады. Енді отаны сөз еткенде сәтті өтіпті, сәтсіз болыпты деген екі сөз тіркесі қатар жүретіні белгілі. Көбіне сәтті аяқталуына тілекшілер көп болады. Сәтсіз де болып жататын оталар болатынын жасыра алмаймыз. Бұл неліктен сәтсіз оталарға кейде осындай жағдайлар болып қалып жатады? Не себеп болып жатады кейде? Яна, енді өзіңіз айтып кеткеніңіздей, адамның жаңағы өзінің азаматтық жауапкершілігін төмендігінен бе, бізде енді қабылдау бөлімінде көбіне жаңа асқынған түрменнен келіп қалып жатады. Енді хирургия десе, ең бірінші қарапайым аппендицит келеді ғой. Аппендициттің өзінің былай айтқанда қарапайым диагноз негізі, ой, кез келген жас маман жасай алады деген сияқты айтуы мүмкін. Бірақ оның да өлімге алып келетін өте асқынған түрлері болады. Ұзақ жасалатын, ұзақ емделетін, және оны диагноз қоюдың өзі кейде хирургты тығырыққа тіреп тастайды. Ол гинекологиялық сырқат сияқты болады, урологиялық сырқат сияқты болады, неврологиялық сырқат сияқты болуы мүмкін, мысалға неше түрлі алып келеді. Көп жағдайда енді біріншіден енді барлығын адамдардың өзіне сырып тастауға болмайды. Әлбетте қиындықтар туатын кездер де болады енді. Ол хирург мамандар, олар да адам. Қателеспейтін адам, ештеңе жасамайтын адам ғой енді. Жасағасын жерде барлығында да қателіктер болады енді. Барлығын хирургтың қателігіне немесе дәрігердің науқастың жауапкершілігіне сырып тастауға болмайды. Десек те ота жасалған жағдайда көбіне тек қана бір адамның күшімен жасалмайды, бірнеше адамның қатысымен жасалады ғой енді ота. Бұл жерде әрбір адамның өзінің жауапкершілігі болады. Бір минут, бір секунд қателікке жол берілмеуі керек дейсіздер ғой. Бұл жерде науқастың өзінің жауапкершілігі де өте маңызды рөл ойнайды. Өйткені науқас өзінің денсаулығына ең басты адам, әр адам өз денсаулығына өзі жауапты. Ауырған кезде көбісі, енді өзіміз қазақпыз ғой, енді қазақи емге беріліміз, немесе қоятын шығар деп, немесе дәріханаларға барып ауруды басатын дәрілерді қабылдаймыз, сөйтіп ауруды асқындырып алып барып, бірақ ауруханаға келеді. Аурухана мен емхананың өзінің міндеттері екеуі екі түрлі. Ауруханаға бізге шұғыл түрде ауруханаға жатуға көрсеткіш бар ма, жоқ па, соны анықтаймыз. Бізге енді көбінесе осы шұғыл хирургия бойынша жаңағы әріптесім айтып кеткендей, қандай заманауи техникамен жабдықталған болғанның өзінде де өзгермейтін бір нәрсе бар, ол дәрігер мен науқас.
дәрігер мен науқастың арасында біз жалпы қандай да болсын ота жасағанның алдында науқасқа барлығын түсіндіру міндет. Қандай ауру, қандай диагноз, қандай ота жасалады, оның барлығына рұқсат алынады. Және де болжама болып қалуы мүмкін барлық асқынуларды, оны біз ескертуіміз міндет біз үшін. Сол себепті оның барлығына қол хат алынады, сол қол хат алынып барып ота жасалады. Өмірге қауіп төнгендіктен кейін. Енді күніне бірнеше ота жасалады, оның ішінде өзіңіз айтып отырғандай шұғыл ота бар, және жоспарлы оталар бар. Енді ол оталардың түрі де көп шығар. Жалпы осындай жағдайдан кейде өздеріңіз шаршап, шалдығуға да мәжбүр боласыздар. Тік тұрып, аяқтан тік тұрып күніне бірнеше ота жасау оңай шаруа емес. Қанша білікті маман дегеннің өзінде де адамды жаңағы физикалық тұрғыда шаршататыны рас. Осындай жағдайдан қалай шығасыздар өздеріңіз? Расында өзіңіз айтқаныңызда, енді даже осы отырған эфирдің өзіне жаңағы операциядан жұлқынып шығып келіп отырмыз осы жерге. Жаңағыдай жаңа ғана алдымызда алды ашылып сойылып жатқан қан болып жатқан жараның алдынан келіп жаңағыдай әп-әсем болып отырған сіздің алдыңызға келіп отырмыз. Сондықтан эмоция бізде өте құбылмалы күнде жұмыста. Қарапайым енді үйдегі қиналыстан шығып жұмыстағы үйге барып балалардың көзінше күлу керек болады мысалы. Сондай эмоция бізде өте сондай бір құлмалы сәттерде жүреді. Бірақ таңдаған мамандықтарыңызға адалдық жауапкершілік бар. Соны әу бастағы сол таңдағанымызды есімізге түсіреміз дағы, жаңа Аллаға шүкір етіп жасай береміз. Әлбетте енді адамбыз ғой, пенде болғасын енді физикалық қажиды, шаршайды. Бірақ та ота жасағаннан кейін алдыңа жаңағы өте мүшкіл болып келіп, өлім аузында болып келіп тұрған науқас сен бүгін ота жасағаннан кейін ертеңгі күні тірі көңіл күйі жақсы болып саған алғысын білдіріп жатқан кезде мына соған дейінгі шаршағанның бәрі бір сәтте сейіліп кетеді. Ол енді мамандықтар көп қой әрине, даже барлық дәрігерлік мамандықтарды алып келгеннің өзінде де оны сезіне алатын тек қана хирургтар негізі. Ота жасайсың, науқасың айығып саған алғыс айтқан кезде жаңағы айтқандай бәрі бір ұмытылып кетеді бір сәтте. Біз үшін бір жұмыстан бір ләззат алатын сәттердің бірі сол негізі. Енді адамдар әртүрлі ғой. Қанша қиын отаны түнгі мысалға төртте тұрып таңға дейін көзілмей келесі ісімен ауысып адамда келе жатқан кезде әлі отада тұратын кездер болады. Бірақ та сондай қиын отадан кейін де адамдардың келесі күні бетіңе жаңағы енді ауыр тиеді бізге, бірақ енді қарғыс сияқты сөздерді айтып жататын кездер де болады. Неліктен? Ол енді адамның өз өмірінің дағдысы ма, өзінің ортасынан ба, енді бір анау бір анайы сөзді айтқым келмейді сол адам осындай шығар деп. Бірақ та енді болады сондай. Өзіміз сол сұраққа жауап таппаймыз. Бірақ енді мен сені өміріңді алып қалдым ғой, ота жасадым, түнде ұйқымды қиып көзімді ілмей деп айтып міндетсіне алмайсың. Өйткені енді адам маман ретінде де адам ретінде де өзіміздің таңдаған жолымыз. Бірақ енді сіздер енді жастарсыңдар, әлеуметтік желіде көп отырасыздар. Қазіргі біздің елімізде, жалпы мемлекетімізде асқынған ауруларына ем іздеп жаңа шетел асатындар көп қой. Қаржы сұрайды. Бір күннің ішінде жаңа қаржының қоры жинақталған жағдайда Индияға, үнді мемлекетіне, не болмаса Түркияға, түрік мемлекетіне кетіп жатады. Кейде өзіміз ойлап отырамыз. Неліктен біздің жаңағы хирургтарымызды, біздің медицинаны сондай тең дәрежеде қалыптастыруға мүмкіндік болмай жатама, әлде қалай жалпы біздің медицинаның дамуында жаңа айтып жатырсыздар ғой, енді заманауи техникалар алынып жатыр, кәсіби біліктіліктеріңізді көтеріп жатырсыздар, шеберлік сағаттарынан өтесіздер. Бұл жерде басқа мемлекеттердің қандай артықшылығы бар? Бұл жерде жалпы енді артықшылық ешқандай көріп тұрғаным жоқ. Өйткені қазіргі Қазақстанда айтып өткендей барлық заманауи техникамыз де бар. Қазіргі өзіңіз айтқан сияқты жастардың барлығы шетелге шығып оқып жатыр. Мына жақын шетелге, Ресей мемлекетіне шығып жатыр, Европа елдеріне шығып жатыр. Осы президенттің бұйрығымен болашақ бағдарламасы ашылған болатын. Болашақ бағдарламасымен бірнеше біздің дәрігерлер Корея мемлекетіне, сөйтіп Жапон мемлекеттеріне барып оқып келген мамандар көп бізде. Шетелде жасалатын оталарының барлық түр-түрі біздің елімізде де жасалады. Оны мен ойлаймын, неге халық шетелге шығып жатыр? Мүмкін хабардар емес шығар. Мүмкін хабардар емес шығар. Сол себепті осындай мүмкін әлеуметтік желілерге,
осындай сіз сияқты ұлттық телеарналарға көп деген осындай жарнама ретінде біз өзіміздің жұмысымызды көрсетіп, қандай ота істей аламыз, қандай тәжірибе алмасып шетелден алып келдік, соның барлығын жарнама ретінде халыққа хабардар ету керек деп ойлаймын. Өйткені бізде қазіргі таңда біздің ауруханада, қалалық көпбейінді ауруханада, Орал қаласының, бізде нейровизуализация деген, мына нейрохирургиядағы ең соңғы салалардың бірі болып табылады. Ол жаңағы жедел бас ми қан айналым бұзылысы кезінде ангиограф аппарат деген бар. Сонымен адамға ешқандай кесусіз, тілусіз жасалатын ота түрі. Ол біздің қалалық көпбейінді ауруханада жасалады. Сонымен қатар травматология саласында мына буындарды эндопротездеу операциялары біздің қалалық көпбейінді ауруханада жасалады. Жалпы ол тек біздің Орал қаласында емес, барлық Қазақстанның көпбейінді ауруханаларында, облыстық деңгейде болсын, қалалық деңгейде болсын, кейбір үлкен қалалардың аудандарында да істеліп жатады. Сол себепті бізде барлығы бар. Жақсы, рахмет. Енді жаңа бір сөздеріңізде өзіңіз айттыңыз ғой, мына оқу орындарына түсетін университет қабырғасында оқып жүрген студенттердің көбісі осы мамандық таңдауға келгенде, осы хирургия саласына келгенде кішкене өздерін тартынып қалады дегенге келтірдіңіздер. Оларға қандай кеңес берер едіңіздер? Жалпы ең қиын мамандық болғанымен адамның өмір үшін ең қажетті деген мамандық қой, енді хирургия саласы. Бағанғасын айтасыздар. Қазіргі таңда хирургтар жеткілікті ма жалпы? Мамандар аз болып, қиындық тудырып жатырған жағдайлар жоқ па? Жаңа айтып жатырсыз, Шалғайдағы аудандарда, ауылдарда хирург мамандары қазір қалай жалпы? Бітіріп жатқан мамандар барып жатыр ма? Өте өзекті тақырып, өте керемет сұрақ негізі сіздікі. Жаңағы мамандық жетіспеу деген нәрсе өте бір актуалды тақырып қой біздің облыста. Аудандық жерлерде де солай. Біздің жаңа республиканың бас хирургы келіп, былтыр кездесу болған кезде де бүкіл аудандардағы проблемалардың барлығын көтеріп айтқан болатын. Соның ішінде жалпы мына хирургияның бір кереметтілігі деуге болатын шығар. Басқа сырқаттарды дәріменен немесе кез келген орта буынды қызметкер барып система қойып, укол жасап емдеуге болатын болса, хирургиялық сырқаттарды міндетті түрде хирург араласу керек. Яғни хирургия дегеннің өзде жаңа қолмен жұмыс жасау деген ғой енді. Кез келген хирург маманды қолына бір скальпель, бір пинцет берсең, ауылға барып та ота жасай береді мысалға. Ол не деген сөз? Яғни маман керек деген сөз. Ол құралды кез келген жерден табуға болады. Бірақ та енді ауылдық деңгейлердегі мамандарды тұрақты ұстап тұру үшін жасалатын қажеттіліктер тұрмыстық төмендеу болып қалып жатады кейде. Енді адам болғасын жерде енді мен енді жұмыс жасаймын. Әлеуметтік жағынан қолдау болу керек. Еліме қызмет етемін, жұмыс жасаймын деп жүрегінде секіріп тұрған мен артында әйелі бар, баласы бар деген сияқты мысалға. Сондай жағынан егер әлеуметтік қажеттіліктер жетіспей қалып жатса, маманды ұстау қиын болады. Енді қанша елім жерім дегенмен де енді тұрмыс тіршілік жасау керек. Басқа мамандармен салыстырғанда жоғары деңгейде жалақы төлеп, үй жаймен қамтып, барлық жағынан әлеуметтік пакеттерін беріп отырса, әрине мамандар жұмыс істейді ғой. Әлбетте. Жалпы бұл мәселені шешудің жолдары қалай болуы тиіс? Қазіргі таңда осы бағытта өздеріңіздің ұсыныстарыңыз ескеріліп жатыр ма? Пікірлеріңізге құлақ асатын жандар бар ма деген сияқты. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы бар, министрлік бар деген секілді алқалы жиындарда, үлкен отырыстарда бұл мәселені алға тартатын шығарсыздар. Бұл енді жақында көтеріліп жатыр ғой, ауылға баратын мамандарға негізі көтерме ақы береді ғой. Оның бәрі қарастырылып беріп жатыр, бірақ енді жүзеге жаймен асып жатыр осы. Жылдың басында да жаңа министріміз келген кезде бұл тақырыптар көтерілді. Беріліп жатыр дегенмен жоқ емес, жасалып жатыр әрекеті. Енді уақыт көрсетеді. Бір ғана жаңағы әлеуметтік немен емес, аурухананың тұрмыстық жағдайы, жаңағы керекті жабдықтармен қамтамасыз етілуі, оның барлығы да үлкен-үлкен мәселе. Осылардың барлығы ретімен шешілсе болады деп ойлаймын. Енді жаңағы мамандардың түбі жоғары оқу орнынан шығу мәселесіне келетін болсақ, расында жаңағы Диас Шайлаубай айтқандай, ең соңғы интернатураны, яғни бізде 7 жыл ғой бас жалпы оқу уақыты, 5 жыл бакалавр, 2 жыл интернатураны хирургия бойынша бітірген соңғы мамандар, мен қателеспесем, соңғы 2 жыл
Так біздер енді 2016-та бітірдік, 18-де бітіргендер хирургияны бітірді. Одан кейінгілердің барлығы жалпы тәжірибелікті әрі керек. Яғни терапевтті хирург қылу керекті соңғы 3 жылда. 7 жыл терапевт болу оқиды, 3 жыл резидентурада оны хирург қылып жіберу керек. Сөйтіп барып, оны хирургияға апарып салу керек. 8-9 жыл оқудың өзі адамдарды шаршатып жібермей ме? Әлде бұл медицина үшін ең қажетті уақыт па қалай? Қажет той енді. Іріктеу шығар. Мүмкін іріктеу шығар. Менің ойымша бұл бұрынғы кезге қайтып келу керек сияқты. Қазіргі жалпы тәжірибе дәрігерлерін шығарғанмен хирургия қазір аудандарда хирургтар, хирург мамандары өте аз. Жоқ деуге болады. Жоқ деуге де болады, иә. Оның ішінде біз хирургтар айтқан кезде жалпы хирургтар деп жатырмыз, жалпы. Күн халықтың түсінігінде жалпы хирургпын деп айтсаң, кім болып жұмыс істейсің? Хирургпын деп. Қандай хирург дейді? Нейрохирургияны мен басқа саланы, басқа сала туралы жаман айтпаймын. Бәрі өте керек, өте маңызды шаруа. Нейрохирургтар бұның өзі мамандар жаңа хирургия саласын мамандандыру ғой енді әр салаға қатысты. Ол нейрохирургтар бас мимен айналысады, омыртқа бағанасымен, жұлынмен айналысады, кардиохирургтар жүрекпен айналысады, уролог хирургтар зәр шығару, несеп ағару жүйесімен айналысады. Жалпы хирургтар, жалпы хирургтар, ол мына халық түсінбейді. Мына шаштың, мына бас сүйектің жұмсақ тіндерінен бастап, аяқтың ұшындағы тырнаққа дейін қарайтын маман жалпы хирург. Жалпы хирургты ауданға жіберетін болсақ, ол жалпы хирург барлық маманның сәлде болса орнын баса алады. Жалпы хирургты ауданға жіберіп, ол кісіні травматологта да болады, нейрохирургияның саласын алады, урологияның саласын алады, балалар хирургының саласын алады және жалпы хирургия саласын алады. Сол себепті өте өзекті мәселе қазір жастарды жалпы хирургия саласында қалдыру. Енді бұл жерде біздің хабарымыз тікелей эфирде өтіп жатырғандықтан көрермендерге айтарымыз, сіздердің аудио жазбаларыңызды мен тыңдаудың мүмкіндігі жоқ, маған қазір сондықтан сұрақтарыңызды жазбаша қойсаңыздар деймін. Енді көрермендердің көбінің тілегі жаңағы хирург мамандығы өте бір қиын мамандық, оларға деген құрметіміз зор, келе жатқан кәсіби мерекелерімен құттықтаймыз. Осы мерекеде олардың абыройын асқақтатып, ел жұрттың тілегін жеткізсеңіздер деген тілектер бар екен. Біз осы сіздер арқылы, осы хирургия саласында қызмет етіп жатырған барлық әріптестеріңізді осы көрерменнің тілегі арқылы құттықтасақ дейміз. Еңбектеріңіздің қашанда жемісін көріңіздер, әрбір жасаған жұмыстарыңыз нәтижелі болсын деген тілекті айтқымыз келеді. Енді хирургиялық аурулардың ішінде жаңа айтып жатырсыз ғой, түспейтін ауру жоқ. Жаңағы қыс мезгілінде үсіп кетсін, жаз мезгілінде күйіп қалсын, не болмаса енді бір нәрсе шағып алса да, жаңағы түрлі енді адамдар қазір заманға байланысты аузымызға апармайтын нәрсе жоқ. Паразиттің де түрі көбейіп кетті ғой қазір. Осы пайдаланған заттарымыздан, тұтынған заттарымыздан, ішкен тамағымыздан да қайсынан екенін білмей жатамыз, ауадан, судан көреміз, аурудың да түрі көбейіп кетті. Сондықтан қазіргі таңда хирургия саласына көп түсетін аурулар қандай, бірінші санатта осындай деп санаттарға бөле аласыздар ма? Жалпы хирургия бойынша әлде бұл жөнінде не айтасыздар? Енді санаттарға бөлгенде жиі кездесетін сырқаттар болады, және жаңағыдай жылдың мезгіліне байланысты түсетін сырқаттар болады. Мысалы, қазір енді күз айы, көктем айы бітті, жаз басталды ғой. Жазда көбіне енді басталып жатыр. Жарақаттар енді өз алдына жаңағыдай. Одан басқа. Күнігіш жарақат демекші, жас балдардың жарақаттары көбейіп жатыр. Енді бір жалпы дәрігерлердің атынан сөйлейтін болсақ, қазіргі скутер дейміз жаңағы неше түрлі көбейіп кетті ғой. Күні кеше ғана осы қабылдау бөліміне 2 өте ауыр науқас бала түсті біздің аурухана. Біз енді балалар ауруханасы емеспіз, бірақ та жақын жер болғасын әкеле береді, аурухана талғамайды ғой. Сондықтан осындай нәрселер арасында көбейіп жатыр. Енді кімді кінәлайсыз? Көлік жарақаттары. Көлік жарақаттары. Жаңағы велосипед дейміз, жаңа сіз айтып отырғандай, әртүрлі балалардың қазір ойын алаңдарында тіпті мінетін жаңа ойыншықтың түрлері де көбейіп кеткен секілді ғой. Енді мен оған тілім жетпей жатыр қазір. Сол жаңағы айтайынымыз деген, енді жыл мезгіліне байланысты болып жатады. Біздің жалпы енді хирургияға келсек, жаңа қазақта қуырдақтың кезінде холецистит, панкреатит деген сияқты сырқаттар көбейеді.
күзбен көктемде асқазан онекелішек жарас аурулары, олардың тесілуі, қанауы жыл мезгілінде өте байланысты. Осындай сырқат түрлері бар. Санаттарға бөлмейміз. Бүкіл жанағы жайлау байлы айтқандай, бастың шашты бөлігінен бастап, тырнаққа дейінгі сырқаттардың барлығы да күнде келіп жатады. Енді ауру уақыт талғамайды және сұрап келмейді ғой. Сондықтан неше түрлі аурулар күнге келіп жатады енді. Енді ауруханаларда кәсіби хирургтар түрлі оталар жасап жатады. Ал емханалардағы хирургтардың жұмысына қатысты не айтасыздар? Олардың жаңағы енді сіздің ауруханаға жеткізбей жасайтын жұмыстары бар ғой, өздерінің белгіленген. Бұл бағытта не айтамыз? Емханадағы емхана мен аурухананы халық көп айырмашылығын білінкіремей жатады. Түнде мысалға 2-3 күн ауырады. Тырнағының мүмкін бір саусағының бір жеріне бір іріңдік шығып кетсе, ауруханаға ауруын іздеп, ем іздеп, ауруханаға түнгі 2-де, түнгі 3-де келеді. Өйткені ойлаймыз, сол хирургтарға баруымыз керек, травматологияға баруымыз керек деп. Жалпы ол бұл құзырлық емханаға берілген. Емханаға, емхананың жалпы хирургтың міндеті ол аурудың алдын алу болып табылады, және де ауруханаға жатуды қажет етпейтін ауруларды емдеу болып табылады. Оның ішінде жалпы көбінде барлық іріңдіктер, қол ұшының, аяқ ұшының, іштің, барлық кеуденің барлық іріңдіктер болып келеді. Сол себепті көбінде іріңдіктер болып келеді. Енді емхана аурудың алдын алумен айналысса, аурухана аурудың асқынған түрлерімен күресіп, жасайтын хирургия саласында ота жасау керек болса, ота жасатып, ауруханаға жатқызамыз. Ота керек емес болатын болса, егер де бұл жерде тек емхананың хирург дәрігерінің бақылауын талап ететін болса, онда біз науқасты қарап, үйіне жіберіп, ары қарай ол бақылауда емхана хирургында болады. Сол негізгі айырмашылық тек сол ғана. Алдын алу мен қазіргі таңда енді ауыл аймақта айтпағанда, облыс орталық Орал қаласының өзінде ауруханаларда хирургтар жеткілікті ме қазір? Жоқ, қазіргі таңда әр ауданда бізде бір-бір жалпы хирургтардан бар. Жалпы егерде хирургия біздің Қазақстан Республикасының бас хирургының де айтуы бойынша ауданға қазір Қазақстан бойынша аудандарда хирург тапшылығы, жалпы хирург. Ең керек мамандық жалпы хирург аудандарға да болсын, қай жерге болсын. Жалпы хирург мамандық өте тапшы, бір-бір жалпы хирургтан ғана болады. Ол енді өзінің еңбек демалысы бар, еңбек демалысына шыққан кезде орнын жабатын адам жоқ. Вот ең негізгі мәселе сол. Жалпы хирургтың бір аудандарда бір-бір маманнан ғана бар. Ол кісі кезекті еңбек демалысына шығатын кезде орын жабатын адам таппайды. Сол себепті кішкене қиын жағдай бізде де. Жаңа айтып кеткендей, жалпы хирургия саласын көбі қазір таңдай бермейді. Көбісі 3 жыл резидентура жалпы хирургияны оқыған шығар. Енді биыл мектеп бітіріп отырған түлектеріміз бар. Оның ішінде көріп жатырмыз, жоғары ұлттық бірыңғай тесттен бал жинағандар, дәрігер болсам, жаңағы осындай нейрохирургияны таңдасам, жалпы хирургияны таңдасам деген біз енді сұхбат барысында естіп қалып жатырмыз. Түлектерге не айтасыз осы саланы таңдап жатырған? Енді өз тарапымнан хирургияны таңдағысы келген адам жалпы ойлаудың байсалдығы керек. Сосын мен даналықтың тереңдігі керек деп ойлаймын. Өзі медицина этикасы бар. Медицина этикасын қазіргі кезде бұрынғы оқу мектеп бағдарламасында валеология сабағы болатын. Қазір жоқ деп ойлаймын мен оны. Валеология сабағында үйреткен болатын бізді. Сол кезде медицина этиканың ішінде өзінің медицинаның нелері бар, айтылатын этикасы бар. Оның ішінде науқасқа зиян тигізбеу, науқасқа мейірімді болу, науқастың мүддесі мен пайдасын бірінші орынға қою, сол себепті үнемі өзін жетілдіру деген медициналық этикаларды нететін болсақ, сосын кейін қосымша олар білетін болса, медицина саласында көп жыл оқу керектігін біле тұрып, Қазақстан халқына денсаулығын көтерем деген өзінің көкірегінде ояу бір сезім бар мамандарға негізі хирургия саласын таңдаған дұрыс деп ойлаймын мен, өзімнің ойым. Қасым Мақсатұлы, бір қосатыныңыз болса?
Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, Қазақстандық отандық медицинаның ішінде хирургияның орны ерекше деп, сол ішінде жалпы енді әр медицинаның әр саласында да хирург мамандығы қажет, ол қажеттілік екені көрініп тұр. Енді өкінішке орай біздің уақытымыз шектеулі. Осы дамыған мемлекеттермен бірдей тең дәрежеде осы хирургиямыздың саласы да дамып, әрбір жасалған отамыз сәтті аяқталып, дәрігерлердің алғаны алғыс болса, бұл да біздің отандық медицинаның дамығанының, медицина сапасының жақсарғанның бір көрінісі деп ойлаймыз. Әр күніміз осындай жақсы жетістіктерге толы болсын деген тілекпен бүгінгі сұхбатымызды аяқтасақ дейміз. Студиямызға келіп, осы хирургия саласының қазіргі таңдағы жағдайы, дамуы хақында толыққан сұхбат берген үшін сіздерге рахметімді айтам. Құрметті көрермендер, біздің бүгінгі хабарымыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.